Киік санын реттеу шарасы кезінде 42 мың бас киік ауланды. Биологиялық негіздемеде ұсынылған талап толық сақталған. Бұл туралы экология және табиғи ресурстар министрінің өкілі айтты. Сондай-ақ киік аулау түнде жарық көмегімен ату арқылы, күндіз тор құрып қамау арқылы жүргізілген, оған 191 адамнан тұратын 43 аңшы тобы құрылған. Қазір Охотзоопром кәсіпорнында 42 мыңнан астам киік мүйізі сақтаулы тұр, деді кәсіпорын директоры. Сондай-ақ министрлік биылдан бастап әуесқой аңшыларға киік атуға рұқсат беру мәселесін қарастырып жатқанын жеткізді. Еске сала кетейік, 10 ақпаннан бастап киік атуға қайтадан тыйым салынған болатын. Аң аулаудың келесі маусымы қашан басталатыны жазда белгілі болмақ. Биологиялық негіздемеде жазылатын болады. Биологиялық негіздемені осы ғалыми организациялар, мекемелер жасайды. Сол кезде мерзімі, мезгілі анықталатын болады. Биыл маусым шілде айларына дейін дайын болады. Қазақстан алдағы күзде дала жануарын атуға қайта рұқсат етпек. Бұл туралы Өзбекстанның Самарқан қаласында өтіп жатқан жабайы жануарларды сақтау конвенциясының кезекті отырысында экология және табиғи ресурстар вице-министрі айтты. Толығырақ жиынға қатысқан тілшіміздің материалында. Әубаста 336 мың жануарды ату жоспарланған, алайда күн райы қолайсыздық танытып, батыс аймақта ет өңдеу кәсіпорындарының қуаты шектеулі болғандықтан 41 мыңдай бөкен нысанаға ілікті, дейді шенеунік. Бұл елдегі жалпы киіктің 2%-ына жетер жетпес. Мұнан бөлек 4 мыңдай киік мүйізі тәркіленген. Нақты есеп жоқ, тек алынған мүйіздердің саны бар. 4 мыңдай киік мүйіз тәркіленді. Оны екіге бөлсек шамамен 2 мың бас киік. Яғни браконьерлер атқан ақбөкен саны осынша. Бұл тек құзырлы органдар таратқан мәлімет. Анықталмаған фактілер де болуы ықтимал. Вице-министр алдағы күзде ақбөкенді аулауға қайта рұқсат берілетінін айтты. Қанша киіктің атылатыны кейінірек белгілі болмақ. Егер киік санын реттеп отырмасақ, ауыл шаруашылық жерлеріне, тиісінше фермерлерге шығын келеді, деп түсіндірді Нұркен Шарбиев. Самарқанда өтіп жатқан конференция барысында киіктердің миграциясы жайы да талқыланды. Қазақстан у нас киіктерді қорғау бойынша Қазақстанмен арада жасалған келісім бар. Ол 2010 жылдан бері жүзеге асып келеді. Құжатқа сай түз жануарлары мекен ететін аумақтарды сақтап, олардың еркін көшіп жүруіне мейлінше жағдай жасауға тиіспіз. Бұл бағыттағы жұмыс жыл сайын жанданып келеді. Бүгінде Өзбекстан мен Түркменстан мен арадағы шекарада 600 гектардай аумақ қаралған. Ол жердегі қоршаулар алынып, бөкендер күзде сол елге қарай көшеді. Өзбекстандық сарапшылардың айтуынша, соңғы кезде киіктің миграциясы азайған. Жануарлардың үнемі қоныс аударатын аумақтарына темір жол салынғандықтан бөкендер елсіз жапан далаға қарай көбірек ойысып жатыр. Базаркүл Отыншиева, Өзбекстан.